Биыл ұлағатты ұстаз Жанат Қазиеваның өмірге келгеніне 70 жыл. Жанат Қазиева саналы ғұмырын бала білім беруге арнаған. Өмірінің соңғы жылдарында қызмет еткен облыстық дарынды балаларға арналған мектепте Жанат Қазиева атындағы кабинет ашылды. Жанат Қазиева Таушық кентінде дүниеге келген 1971-75 жылдары Алматыдағы қыздар педагогикалық институтында оқыған. Математика мұғалімі еңбек жолында Шетпедегі Берекет Жұмалиев мектебінде, облыстық дарын мектебінде қызмет етті. Маман баланы сыни тұрғыдан қалыптастыруға көңіл бөлген. Жанат келгенге дейін сыныптың ең маңдайалды математигі мен едім. Бірақ Жанат келгеннен кейін мысалы айтсам, мен 40-20 есеп шығаратын едім. А Жанат келді 40 есеп шығаратын болды алгебрадан. Енді бірінші орынға Жанат шықты. Бұл бала кезден өте алғыр болып, өте озат оқыды сабақта. Жарты ғасырдан астан ұстаздық еңбек жолында болды. Балдардың бойына сапалы білім саналы тәрбие екті. 52 жылдық еңбек өтілі бар Жанат Қазиева облыстағы математика пәнінің қыры мен сырын жетік меңгерген танымал ұстаздардың бірі. Оның әзірлеген сабақтары республикалық семинарлар мен облыстық семинарларда көрсетілді. Мұғалім тәжірибесінде сайыс сабақ, марафон, саяхат, интегралды сабақ, жұлдызды зәт сияқты дәстүрлі емес сабақ түрлерін озық пайдаланған. Жанаттың ерекшелігі ол өте биязы болды. Оқыпты болды, жауап кершілігі мол болды, және ол кезде семестрде бізге әр студентке 500 есептен беретін болса, сол 500 есепті ең бірінші боп шығаратын Жанат болатын. Өте алғыр болды. Биыл ұлағатты ұстаздың дүниеге келгеніне 70 жыл. Осыған орай өзі еңбек еткен облыстық дарын мектебінде Жанат Қазиева кабинет ашылды. Оны туыстары мен шәкірттері жасақтаған. Кабинетте ұстаздың еңбек жолы баяндалған стенд және математика пәні үшін керекті құрал жабдықтар қойылған. Осы Қазиева Жанат Еділқызының жаңағы шәкірттерге естерінде қалу үшін ардагер ұстаз болғандықтан осы кабинетті ашып жатырмыз. Кабинет осы дарын мектебіне көп-көп рахмет айтамыз, бізге қолдау көрсеткендеріне. Жанат Қазиева 1992 жылы жемісті еңбегі үшін Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрлігінің құрмет грамотасымен, сондай-ақ Ыбырай Алтынсарин төсбелгісімен марапатталған. Ақсындар Табылды, Ролан Әметұлы, Дидар.